Қазақстанда жыл басынан бері ұйымдасқан қылмыстық топтың 146 өкілі заңғырын әліпті. Тінту кезінде олардан оқтары, қару-жарақ, жарылғыш заттар табылған. Завершено нападение на сотрудников полиции. Отцепляем район Карасайская объездная. Передернул затвор под рулем и направил в мою сторону, пытаясь произвести выстрел. Внимание, абоненты, завершено нападение на сотрудников. Это геройский поступок. Во-первых, они приняли решение сразу проводить мероприятие, задерживать, чтобы от рук данных преступников никто не пострадал. Основная задача управления по борьбе с организованной преступностью – это обеспечить защиту прав и законных интересов наших граждан от преступных посягательств со стороны проявления организованной преступности, лиц, входящих в организованные преступные группировки, не допустить факты вымогательств в отношении граждан, в том числе предпринимателей, защитить их от криминалитета. В старших классах мы проходили по литературе одно из произведений Федора Достоевского. Жоғарғы сыныпта Федор Достоевскийдің «Қылмыс пен жаза» шығармасын оқыды. Сол кезде роман және ондағы кейіпкерлер қатты әсер етті. Сол жылдары мектебімізге құқық қорғау органдарынан арнайы адамдар келіп, ішкі істер министрлігіне қарасты оқу орындарына түсу жолын түсіндірді. Ойланбастан полицей боламын деп шештім. Қылмыстың күрделі комбинацияларын шешу әдіс тәсілі қызықтырды. Местного районного отдела полиции о возможности поступления специализированные институты. Отца, получается, младший братишка, он служил в органах здесь, ну, как считаю, был сотрудником полиции. По окончании... Әкемнің бауыры саналы ғұмырын Көкшетау қалалық полиция сапында өткізді. Мен мектеп бітіріп жатқан кезде мамандық таңдауда қателеспе. Кез келген азамат мемлекетін, өз қаласын, отбасын қорғауы тиіс деді. Сол ағамның ақылымен 2005 жылы Алматы қаласындағы ішкі істер академиясына оқуға түстім. Академия ВДРК. Там, получается, с 2005 по 2009 год я учился, закончил в 2009 году. Ақмола облыстық полиция департаментінің аға жедел уәкілдері Беріктің де, Нұржанның да кеше қандай операцияға тартылып, бүгін қандай қылмыстық топтың ізіне түскені жасырын. Олар мемлекетке, қоғамға, жеке тұлғаларға қауіп төндіретін қылмыскерлерге қатысты астыртын ақпарат жинап, соның негізінде қатердің алдын алады. Жылдар бойы ашылмаған қылмысты ашады. Сондықтан күрмеуі күрделі жолда жүрген әрбір жедел уәкілдің өмірі тұнып тұрған құпия. На Красавском шоссе? Все хорошо, ладно, сейчас выйдем. Сюда, выезжаем. Так, Карасайский, да? Объездная? Сколько? Двое, да? Бұл жолы жігіттерге сенімді ақпарат көзінен қала сыртында белгісіз біреулер қарудан оғатты деген хабар түсті. Жедел уәкілдер ойланбастан оқиға орнына аттанды. Бывает, можно за один день раскрыть и задержать преступника. Қылмысты ашуда қатып қалған ереже жоқ. Кейде бір қылмыс сол жасалған күні ашылып, күдіктілер бірден анықталады. Сондай-ақ айлап, жылдап ашылмаған қылмыстар да бар. Подготовленные преступления и неподготовленные.
неподготовленные это. Кылмыс алдын ала жоспарланган және жоспарланбаған боп бөлінеді. Кей адамдар аяқ асты заңсыздыққа барады. Ең қауіптісі алдын ала ойластырылған қылмыстық сценарий. Қарақшылық, шабуыл, тонау сынды қылмыстарға адамдар бетперде қолғап қару дайындайды және топ мүшелері рөлдерін бөліп қояды. Заңсыз жолмен өзгенің мүлкін иеленуді көздейтіндер еш нәрседен тайынбайды. Люди готовят маски, там, камуфляж. Ақпарат расталды. Көліктегі екеу мұздай қаруланған қарақшылар болып шықты. Құжат көрсетулерін талап еткен полицияға рөлде отырған жүргізуші сөзге келместен қару кезейді. Полиция майоры Берік Айтеленов те қарап қалмады. Әлгінің білегіне жабысы бар палса кетеді. На повторные требования предъявили документы также не реагировали. После чего у водителя құжат көрсетулерін бірнеше рет сұрады, елемет. Рөлді тұрған Горобец оң жақ қалтасынан Макаров тапаншасы типіндегі қаруды алып шығып оғатты. Күдікті нысанаға мен алғанмен қолын қағып үлгірдім. Оқ көліктің есігіне тиді. Ұрымтал тұсты пайдаланған Сергін Нұржан оның қаруын қолынан жұлып алды. Он алтыншы мамыр күні әріптесіміз екеуміз үлкен қауіптің алдын алдық. Мен көліктің жолаушы отыратын жағынан келіп, іштегілерге құжатымды көрсеттім. Бірақ Горобец оғатып үлгерді. Барынша қарсылық көрсетуге талпынды. Ал Сарайкин болса, үнсіз отырды. Оны далаға алып шығып, жерге жатқызып тастадым. Жүргізушімен Берік Айтеленов арпалысып жатқан. Жүзекеге қоңырау шалып, хабар түсірдім. Берік, он боевой. Девушка, здравствуйте, Субов Бекужанов. Группу можно на Карасайское шоссе? Нападение на сотрудника полиции. Да-да-да, прямо сюда подъезжайте. Водитель, которого я удерживал, он притворился, как-то потерял сознание. Горобецті көліктен шығарып тұншықтырдым. Ол есінен танып қалғандай болды. Есін жиғызбақ боп сәл босатып едім, ыршып шығып, жүргізуші орындығының астына жасырған пышаққа жармасып. Маған екі рет пышақ сұғып үлгірді. Ары қарай алсалмайтынымды сезіп, шамамен 3 метрге шегіндім. Сол кезде ол екінші күдіктімен арпалысып жүрген әріптесіме де пышақ сілтеді. Салон автомашины в районе водительского сидения. Обнаружены следы протекторы шин. Первоначально от легкового автотранспорта уходят в направлении города Щучинск вдоль посадки с северо-южном, оставив северо-восточном направлении.
Внимание, абоненты, совершено нападение на сотрудников полиции. Отцепляем район. Подозревается автомашина, ВАЗ-2114. Работаем по данной ориентировке. Абоненты, ближайшие автопатрули. Кайсар 7, 7, что? Кайсар 7, что? 7, кто принимает? Қызметте жүрген полицейлерге шабуыл жасалды деген хабар Ақмола облысын дүр сілкіндірді. Барлық құқық қорғау органдары аяқтан тік тұрып, бірнеше баппен қылмыстық іс қозғалды. Оқиға орнынан айғақ заттар алынып, сараптама тағайындалды. Ал қылмыстың алдын аламыз деп өз өмірлерін қатерге тіккен қос майор жансақтау бөліміне жеткізіліп, екеуіне де операция жасалды. На тот период это было очень резонансное преступление. 2016 жылы бұл өте шулы іс болды. Мен ол кезде Айтеленов пен Беккужанов жұмыс істеген ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасының басшысы едім. Жедел уәкілдерімізге операция жасалып жатқанда барлық құрылымдық күштер күшейтілген режимде жұмыс істеді. Күдіктілер тұтқындау үшін қалаға кіретін шығатын төте жолдарға қарулы күзет қойылды. Олар мінген ВАЗ-2114 маркалы көлігінің иесі нөмір белгісіз болғандықтан облыстағы 700 көлік тексердік. Бір күннен кейін Беккужанов жансақтау бөлімімен палатаға ауыстырылғанда оқиға орнында нақты не болғанын айтып берді. Аса орғылмысташып, күдіктілерді іздеп табуға кіл мақтылар тартылды. Ізгесушілер, жедел уәкілдер, тергеушілерден арнайы топ құрылды. Жан-жақты ақпарат жиналып, сараптау кезінде қаладағы коммерциялық мекемелердің бірінің екі жұмысшысы соңғы екі күнде жұмысқа шықпағаны белгілі болды. Күдіктелінген азаматтардың бірінің меншігінде ВАЗ-2114 маркалы көлік бары анықталды. Солақ екен, шиеленіскен іс тарқатылып қоя берді. Объект находится в банке. Наблюдаем. Принял вас, как будет выходить. А в чем он одет? Передайте, в чем, в какой одежде находится. Одет синяя куртка без головного убора. Находится рядом с менеджером. Возможно, задержание будем производить там же. Все, принял вас, как будет готовность, передадите заранее. 74, 75. На связи, передавай. Работаем. Все, в ходе следствия выяснили, что они ждали денежных средств, чтобы покинуть страну, то есть уехать за границу. Оперативті жолмен күдіктілердің банктердің бірінен несе алуға өтініш түсіргенін анықтадық. Олар ақшаны алып, шетелде бой тасаламақ болды. Несе алу туралы өтініш қанағаттандырылғанда күдікті банкке ақша алуға келеді. Дәл сол кезде біздің жедел уәкілдер оның білегіне кісен салды. Подозреваемых был задержан. И который дал нам сразу признательные показания, местонахождение. Руки на стол. Вторую руку. Қолға түскен күдіктінің көп ұзамай сыбайласы жасырынған жерде анықталды. Қаланың шеткер ауданында пәтер жалдағандар қолға ақша тиісімен шекарасуды жоспарлапты. Барынша сақтық шараларын ойластырған, телефон нөмірлерін ауыстырып, өзара құпия сөз арқылы ақпарат алмасқан. Бірақ жедел уәкілдер күдіктілердің қылмыстық сценарийінің тасталқанын шығарды. Они выехали туда оружие испытывать, которое Горобец сделал. Тергеу кезінде күдіктілердің қала сыртына Горобец қолдан жасаған екі тапаншаны сынау үшін шыққандары анықталды. Ол пневматикалық тапаншаны қосымша материалдардың көмегімен атыс қаруын айналдырған. Екінші пистолет пулемет дегенді өзі дайындап шыққан. Жалпы Горобецтің әкесі аңшы болған және баласына жасынан қарудың қырсырын үйретіпті. Нәтижесінде қаруға деген қызығушылығы үлкен құмарлыққа айналған. 76-75-76. На связи. Объект у подъезда. Одет синюю бейсболку, синяя матерчатая куртка, синие джинсы. Как принял?
Принято. Готовность номер один. Готово. Михаил Горобец 1985 жылы Көкшетау қаласында дүниеге келген. Валерий Сарайкин 1984 жылы Көкшетау қаласында дүниеге келген. 2005 жылы Қылмыстық кодекстің 179 бабымен айыпталып 5 жылға сотталады. Ол бостандыққа мерзімнен бұрын шықты. Бұл изъят арсенал оружия. Күдіктілерден ірі көлемде қарудың түр-түрі табылды. Атыс қаруы, жарылғыш зат, рация, бетперде. Сырт келбеті бұған дейін күдік тудырмағандар ауыр қылмыс жасауға машықтанған болып шықты. Тергеу кезінде бұл екеудің 10 жыл бұрын сұңқар қару-жарақ дүкенін және лимонад зауытын тонағандар белгілі болды. Бас аяқ 30-ға жуық қылмысқа қатыстары бар. Рубашка, в которую завернуты оптические прицелы, два оптических прицела. Происхождение поясните, пожалуйста. Это с магазина Сумка. Одним из основных доказательств явились гильзы, обнаружены. Сот сараптамасы, оқиға орнынан табылған гильзы, Горобец пен Сарайкиннан тәркіленген қарудан атылған дәлелдеді. Және ол 2009 жылы тоналған қару-жарақ дүкеніне тиесілі боп шықты. Күдіктілер қару-жарақ дүкенін 3 адам болып тонаған. Қолды болған дүниені қала сыртындағы орман маңына көміп тастаған. Похитили из охотничьего магазина Сумка. Гражданин Сарайкин, а вот после того, как вы спрятали здесь оружие, потом в последующем, вот, ну, с этого места вы забирали это оружие или оно так и оставалось? Нет, мы его забирали. Забирали? А куда его точно перенесли, я не помню. Тергеу кезінде бұл топтың қару-жарақ дүкенін небәрі 5 минутқа жетер-жетпес уақытта тонағаны белгілі болды. Горобец арнайы қайшының көмегімен терезедегі торды кескен, ал Сарайкин мен Ваховский күзетте тұрыпты. Бұлар өзара рациямен байланысады. Айтуларынша дабыл терезені сындырғаннан кейін ғана қосылған. Мамандандырылған күзет қызметі оқиға орнына жеткенше қылмыстық топ із жасырып үлгереді. Предварительно они как бы тренировались. 2010 жылы Сарайкин бұрын өзі жұмыс істеп кеткен мекемені тонау туралы ұсыныс тастап, Горобец қолдаған. Зауыттың екі күзетшісі қарсылық көрсетпек болғанда Сарайкин атып тастаған. Сол түні олар сейфтегі 600 мың теңгені қалталарына басып, Бурабайда өтіп жатқан Барт фестивальге аттанады. Таныстарымен көңіл көтеріп, суретке түседі. Бұл олардың құйтырқы комбинациясы. Күдікке ілігіп қалса, таныстары куәлік етеді деп жоспарлапты. Күдіктілер алғашында түлкі бұланға салады. Тергеу кезінде полиция бұл тартпа айғақтар келтіргеннен кейін ғана олар қылмыстарын мойындады. Алдымен қару-жарақ жасырған қойманы көрсетті. Кейін лимонад зауытына қалай қашан шабуыл жасағандарын тәптіштеп түсіндірді. Ескертетін жайт, Горобецтен тәркіленген ноутбукта қорғану, шабуыл жасау, шегіну, яғни соғыс тактикасының қырсыры жазылған материалдар табылыпты. Горобец, не желая быть задержанным, оказал сопротивление. Қару-жараққа ерекше қызығушылығы бар Горобец оңайлықпен ұсталғысы келмеді. Қызмет бабында жүрген полицейлерге бағынбағаны былай тұрсын, оқ атады. Бұл аса ауыр қылмыс. Егер Айталенов пен Бегужанов болмағанда, айыптаушылардың тағы қандай қылмыс жоспарлағанын ойлаудың өзі қорқынышты. Сот процесі кезінде олар қылмыстарын мойындады. Екі күзетшіні өлтірген Сарайкин 23, ал Горобец 17 жылға сотталды. Екеуі де қатаң режимдегі колонияда. Мен өскенде отанымды қорғағым келеді. Полиция болғым келеді.
қылмыскерлерді ұстап, заңды бұзбау үшін. Мен өскенді полицей болғым келетін. Мен өскенді генерал болғым келеді. Полиция қызметкерлері жарақат алған күнімен кезекшілікте болдым. Екеуі де пышақталған, дене жарақаттарымен түсті. Әсіресе, әйтеленіптің жағдайы ауыр еді. Тез арада қарап, операция жасау керек деген шешім қабылдадық. Оң жақ өкпесінің тұсынан тік-тік, қолының саусақтары да зақымданған. Операция жасалғаннан кейін жан сақтау бөлімінде жатып ақ, жұмысқа қашан кірісе аламыз деп сұрады. Ол жігіттер өмірді сүйгендіктен аяққа тез тұрып кетті. Қиындықтармен күресті. Аса қауіпті қылмыскерлердің ізіне түсіп, қоғам қауіпсіздігі үшін қатерге басын тіккен жігіттерді дәрігерлер ажалдан арашалап қалды. Нұржан бір күннен кейін тілге келсе, екі баланың әкесі Берік жансақтау бөлімінде бір апта жатты. Қазір жігіттер сапта. Арнамыз абыройы саналатын формаларын киіп, қауіпсіздікті қамтамасыз етуде. Уақытпен санаспай, елдің шетінде, желдің өтінде жүреді. Для сотрудника полиции героизма нет, он должен. Полиция қызметкерлері ерлікті есеп үшін жасамайды. Бұл олардың күнделікті жұмысы. Отаныма адал қызмет етемін деп ант бергеннен кейін қылмыспен күрес парызың. Күзет мықты болса, өміріміз тыныш болады. Полиция сапында патриоттар көп. Қауіпті жағдайда қарабасын ойламай, от пен оққа кеудесін тіккен талай сардар антына адалдығын дәлелдеді. Дәлелдей де бермек. Полиция егемен елдің берік қалқаны. Бірлігі берік ел мәңгі жасайды деген қазақстандық модельдің негізінде қауіпсіз қоғам, қауіпсіз қала, қауіпсіз мемлекет құру тұр. Мақсат әр қазақстандықтың еш кедергісіз білім алып, рухани бай, экономикалық тұрғыдан қуатты болуын қамтамасыз ету. Ал егемен елдің берік қалқаны қазақ полициясының тұрақтылық пен тәртіпті қамтамасыз етудегі еңбегі ерен. Азат елдің айбыны ұлттың рухы, нар тұлғалы қазақта отан үшін отқа түсер батыр көп. Патриот это, наверное, тот человек, который патриот отанына адал қызмет етеді. Мемлекет мүддесі, мерейі, тұрақтылығы, дамуына күшіңді есепсіз жұмсау. Жүректі қаһар жалындаса, бойда қайрат арындар дейді халқымыз. Егер отбасымыз далаға алаңдамай еркін шығып, білім алып, еңбек етіп, бақытты ғұмыр кешсе, біз сияқты отан қорғаушыларға одан асқан бақыт жоқ. Берікті жоғалтып алудан қорқам. Қорқынышты, балаларымыз өсіп жүр. Әкесін өте жақсы көреді. Мақтаныш етеміз. Кездескенде, танысқанда айтты, полицияда жұмыс істеймін деп. Енді махаббат сондай. Қорқынышты кішкене болды сол жұмыс үшін. Бірақ та 7 жыл тұрмыз. Түсінем, біздің мемлекетімізді қорғап жүргені. Мен барлық полиция қызметкерлеріне шыдамдылық тілеймін, сабыр. Заманауи полиция бұл тек техника мен қару-жарақты жетілдіру емес. Басты мәселе кәсіби құқық қорғау негізі болып саналатын жаңа буынды патриоттық рухта тәрбиелеу. Санасына отан деген ұлы ұғымды сіңіру. Сәлеметсіз бе, оқушылар? Қылмыскерлермен төбелесте өз өмірлерін қатерге тігіп қылмыскерлерді ұстаған өлім аузынан аман қалған азаматтар. Отырыңыздар. Отаншылдық ұлы қасиет. Бұл жерін қорғаған баһадүр батырлардың бүгінгі ұрпағына әке ақылы, ана мейірімі және мемлекеттің мерейі арқылы беріледі. Өршіл рухтан өлмес ерлік туады. Құрметті балалар, құрметті оқушылар, біз Ақмола облысы полиция департаментінде жұмыс істеп жатырмыз. Мен атым Берік, мен әріптесім атым Нұржан. Біз 15 жыл ішкі істер органдарында жұмыс істеп жүрміз. Полиция қызметкерлерінің жұмыс оңай емес, өте қиын. Сол үшін
білімді болу керек, спортпен айналысы керек. Балалар, ерлік жүректе. Берік пен Нұржанды азаматтар барда ұлы даланың қорғанысы қашанда қуатты болмақ. Ерлігі үшін медалімен Айтеленов Берік Маратұлы наградталсын. Қазақ құрметті президент мырза, полиция майоры Айтеленов мемлекеттік награды үшін келіпті. Қазақстан Республикасы қызмет етемін. Аса құрметті елбасы, для меня огромная честь получить от вас столь высокую награду. Как и для каждого казахстанца нашего независимого государства, делать добро, с честью выполнять возложенные задачи – это моя обязанность. Впредь я приложу все усилия для обеспечения охраны общественного порядка, борьбы с преступностью во благо процветания и стабильности нашей республики Казахстан. Рахмет. Мемлекеттің саяси және экономикалық еркіндігінің кепілі тәуелсіздік болса, сол тәуелсіздікке қорған болып, ел ішінде, шетінде жаудан қорғау нағыз патриоттардың парызы. Мен, офицер Нұржан Бекужанұлы, отаным Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Мен, офицер Берік Айтеленов, отаным Қазақстан Республикасына қызмет етемін.